Жан сарайларыңызды жадыратқан тамаша әннен кейін біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирде Таңнұр ақпаратты сазды бағдарламасы. Қымбатты телекөрермен, қазір әлеуметтік желіде Тұманды тағдыр киносы көпшіліктің көз айымына айналып, қызу талқыланып жатыр. Ендеше осы киноға түскен актерларымыз, әртістеріміз бүгінгі біздің студиямызда қонақта. Ендеше таныс болыңыздар. Тұманды тағдыр киносының бас продюсері Нұржан Омаралы. Қош келдіңіз студиямызға. Мақсат Қарсыбаев, актер, Раушан Қосаманова, актриса. Қош келдіңіздер, таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Қош көрдік. Жақсы, Аллаға шүкір. Енді өнер адамдарына таңертеңгі уақытта ерте тұру қиынға соғады ғой. Ерте тұрғызып қиналып қойған жоқсыздар ма? Жоқ, енді қазіргі таңда Аллаға шүкір, ораза ұстап ауыз беріп болғандықтан таңғы уақытта тұру дәл қазір қиын болған жоқ. Енді сіздерден енді таңертеңгі уақытта спортпен шұғылданасыз ба деген ондай сұрақ қоймай ақ қояйық. Бірден осы сіздер түскен Тұманды тағдыр киносы әлеуметтік желіде қызу талқыланып, бүгінде қаралымы 3,5 миллионнан асты. Көпшіліктің көруіне сеп болған бұл кино көрермендерді несімен жаулап алды? Жалпы осы фильмді түсіру барысында түсіретін кезде жалпы ең бірінші бізде түсірілім ұжымымен ақылдасу, жаңағы қандай кино түсіреміз, не түсіреміз, қазіргі көрерменге, қалың көрерменге не қызық деген кезде осы отбасылық жағдай, яғни осы өмірде болған, өмірде болып жатқан оқиғалар қазіргі таңда бар, иә, ондай естігенбіз өзіміз. Кәдімгі өзінің баласы бар, күйеуін бәрін тастап, жақсы өмірді аңсап кетіп жатқан әйел азаматтарын естігеннен кейін, бір-екі жаңалықтардан көзіміз шалғаннан кейін осы дүниені кино қылып, яғни халыққа ұсындық. Сол жағымен халық өзінің естіп жүрген, көріп жүрген дүниесін экранға бергеннен кейін мүмкін сол үшін де халқымызға қызық болып, қызу талқыға салынып, үлкен қаралым жинағаны сол үшін деп ойлаймын жалпы өзім. Мақсат мырза, сіздің көзқарасыңыз? Енді жалпы айтқанда қазіргі нағыз өмірден алынған көріністер деп айтса болады. Сол жағынан да мүмкін. Енді кинода қазіргі отбасында болып жатқан қиындықтар көрсетілген, киноның жақсы шығуы таңдалған әртістерге, актерларға байланысты әрине. Бұл кейіпкерлеріңіз сіздерге не бере алды? Енді бұл айтқанда, енді өзіміз көрмесек те естіп жүрген күнделікті осы өмірдегі уақиғалар болғандықтан, жақсы жағынан болмаса жағдай. Енді айтып жеткізе алмаған сөздерімізді көрініспен көрсеттік деп ойлаймын енді өзім. Раушан? Менің түсінгенім бойынша бұл кинода жалпы халыққа бергісі келген нәрсе және мен өзім түсінген нәрсем. Жалпы бұл өмірде не істесең де жақсылығың болсын, немесе керісінше жамандығың болсын, ол өзіңе қайтатын дүние. Және де әр нәресте, әр адам өзінің несібесінен артық ештеңе ала алмайтынын түсіндім мен осы кинода. Енді Раушан, сізге жағымсыз кейіпкердің рөліне ену қиын болған жоқ па? Аса қатты қиын болған жоқ. Неге? Айта кетіңіз. Неге дегенде, мынау өзінің сырт келбеті болады ғой адамдардың. Менің болмысым, мына сырт келбетім кішкене бір қатыгез адамдардың рөлін ойнаған, сонда бір дұрыс келген сияқты. Жақында бір кісі мен жолығып, сен күліңдеп қалған қыз екенсің ғой дейді да. Сол себептен сол менің өзімнің сыртқы болмысыма тура келген сияқты. Енді осы Тұманды тағдыр киносы қазіргі таңда 3,5 миллионнан асты қаралымы. Біраз астындағы пікірлерге де мен өзім көз жүгіртіп шықтым. Шет мемлекеттерден де жазған көрермендеріміз де бар. Оң бағасын беріп жатыр. Бұл әрине киноның да дұрыс шығуының бірден бір кепілі емес пе, Нұржан? Иә, жалпы жаңағы толықтыра кетейін. Жалпы біз басында актер, актрисаны басты рөлге таңдайтын кезде осы Раушан ханым мен Мақсат мырзаға бекіттік, өйткені осы кісілердің табиғаты келіп тұр да. Өзі айтпақшы, мысалы Мақсат мырза сыртқы болмысы барлығы сол кәдімгі салмақты, сабырлы, жаңағы өз фильмдегідей тура келіп тұр. Көрерменге мысалы сыртқы келбеті де, жаңағы отбасылық
filmde көріп отырсаңдар, уже тура сол өмірде де солай сақты қабылдайды халық. Сол үшін фильм жақсы шыққан деп ойлаймын өз басым. Раушан қамты солай ақылдасып отырып айтпасам, бізде неше түрлі кандидаттар болды, мүмкін мына ойнаса, мүмкін мына ойнаса деген сияқты. Сол арқылы жақсы шықты деп ойлаймын. Ал жалпы мынау шет мемлекеттердің көруі ол біз үшін үлкен жетістік. Мысалы, Қырғызстан, Қарақалпақстан, Өзбекстаннан жалпы осы түркі тілдес мемлекеттердің ішінен бізді көруі, сосын жазып жатады бір қазақтар, мен Кореяда жүріп көріп отырмын, жақсы керемет деп. Жалпы халықтың талқысына түскен сол жаңағы айтып отырмын ғой, өмірден алынған оқиға болғандықтан мүмкін қазір көрермен былай қарасаңыз бізде көптеген фильмдер бір 80% деп айтсам да болады, комедиялық фильм болып кетті ғой қазір барлығы. Әлеуметтік желінің бәрі жайдарманшылар бар, басқалар бар. Тек сондай комедиялық фильмнен мүмкін халық шаршады ма екен? Осындай өмірлік мәні бар фильмдер жоқтың қасы болғандықтан сағынып та көрген шығар бір шетінен деймін. Енді мен осы Раушан мен Мақсаттан сұрағым келіп жатыр. Іштеріңізде қандай мінезді кейіпкерлер, қандай шығармадағы образдар тұншығып жатыр сіздерде? Кімді ойнағыларыңыз келеді деп тұрсыз ғой. Енді актерлік шеберлікті дамытып, жан жақтан көрсетсек деп ойлаймыз. Енді қайсысы кейіпкер, енді оны продюсерлер, режиссерлер шешетін шығар, қайсысын жақсы алып шығатын жайлы. Дегенмен енді болады белгілі бір мен мынандай образдарға жақынмын мен, осындай кейіпкерлер болса деген. Енді жаңағыдай салмақты болмаса, жаңағыдай бір сөзбен айтып тоқтататын деген сияқты. Раушан? Менікі осы. Өзіме бір шынымен айтады ғой, жаныма жақын. Иә. Бір шынымен ойнадым осыны. Мен өмірде бір ұрысқақ немесе бір осындай бір қатыгездік танытатын адамдардың қатарында емеспін, Аллаға шүкір. Бірақ осы рөлде мен өзімді бір ұнатып ойнадым десем болады. Енді өнер сүйер, кино сүйер қауымға алдағы уақытта қандай жаңалықтар бар, Нұржан? Тоқталып кетсең. Қазіргі таңда бізде біздің өзіміздің мектебіміз бар, Мейрам академиясы деген. Сол жердегі оқушылармен бірігіп Періште атты сериалымыз жарыққа шықты. Жақында осы тұсаукесері болды, осы 2-3 күн алдын үлкен кинотеатрымызда. Жалпы сол фильм қазір жарыққа шығады. Ол жерде де Раушан ханым, Мақсат мырзаны басқаша кейіпте көресіздер. Өздерінің тұман тағдырға қарама қайшы кейіпкер. Ол жерде Мақсат мырза керісінше қатал, Раушан ханым жаңағы жанашыр. Балаларға ол мынау Төле би ауданындағы балалар үйінде түсірілді. Ол да дәл қазір өмірде болып жатқан оқиғалар, яғни балалардың ол жерге не себепті барып жатқаны, ол жерге не үшін қалып жатқаны, жалпы осы өмірімізде қазақ халқында болып жатқан біраз дүниелерді қозғап, жаңағы оның ішінде ішкілікке салып кеткен ата-аналар, баласына көз қырын салмайтын ата-аналар, соның бәрі қозғалған. Ол да осы бір-екі күнде YouTube арнамызға шығады. Ал одан кейін көрерменге жақсы жаңалық, осы «Тұманды тағдыр» фильмінің екінші маусымы жарыққа шығайын деп жатыр. Осы жақын арада түсірілім барысы басталады. Оның өзін Қазақстанға белгілі «Сәлем Social Media» деген бар. Үлкен-үлкен проектілерді қолдау көрсетіп жасап жүрген сол кісілермен келісім шарт жасалып, сол кісілердің қолдауымен осы екінші сезоны түсіріледі, құдай қаласа. Енді «Сәлем Social»-ды білет барлығы, Сержан Братан және де елімізге белгілі қазір «Ақ келін» көп қой, біраз фильмдер түсіріп жүр. Сол кісілердің қолдауымен екінші сезон түсіріледі. Ол жерде қандай мәселелер көтерілген деп жатыр? Екінші маусымында енді көрерменге жаңалық болсын, бірақ арасында күтпеген жағдайлар жасаймыз. Яғни көрерменнің ойламаған жағдайлар болады ішінде. Біраз әлеуметтік мәселелер қозғалады. Жаңа басты кейіпкер енді бақытты болып ары қарай бітті ғой негізі. Соның ары қарай өмірі жалғасады, жаңадан кейіпкерлер пайда болады. Жалпы шытырман оқиғаға толы болады. Бәрекелді. Жалпы қандай киноларға түстіңіздер? Осы тұрғысында тоқталып өтейікші. Қазірге дейін санап саусағымыз жетпейді ау, калькулятор керек сияқты. Онда біраз енді үлкен жобаларда болмаса да қысқа метражды фильмдерде, сериалдарда көп енді. Қазақ отбасында әке мен ананың рөлі қандай болу керек? Әкенің рөлі енді барынша
кішкентайларда көрөтү, өзүнүн катарлас улдарында, башкаларда көрөтүн болгондуктан барынча тарбия беретин жагдайда болуу керек экен көрүнүштөр. Бул кинде сизге не берди, не алдыңыз? Эмне өзүм билип билмеген көп маселелер каралган. Түшүрүлүм барысында кандай кызыктуу окуялар орун алды, Нуржан? Жалпы түшүрүлүм барысы негизи биздин кибирөөлөр айтып жатат го бизге аба райынын өзүдө колдоп жаңбыр жаап, жаңбыр жаабатын жерде күн чыкты деп. Я, ондай нерселер болду. Табигый кулустар, я, биз аба райына байланышты бул Туман тагдыр сериалы жалпы кыстын күнү түшүрүлдү. Карап турсаңыздар, мисалы биринчи, экинчи фильмде күн чыгып турса, үчүнчү, төртүнчү фильмде кар борап, кар борап жатат. Кер әсерін тигізбет, өйткені біз апта сайын көрерменге әр сериясын салып көрсетіп отыру болғандықтан біз параллельно жұмыс жасадық былайша айтқан кезде. Одан кейін түсірілім барысында қызықтар жалпы... Қазір айта кетеміз, осы орайда бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, арнамызға қосып көрсек. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Көрермен? Алла қайырлы таң қазақ елі, қайырлы таң оңтүстік жұртшылығы. Мен сіздердің тұрақты көрермендеріңіз, сонау Қостанай облысы киелі қарторғай жері. Ұлтымыздың рухани көсемі қазақ халық әліпбиі ашып берген Ахмет Байтұрсыновтың тікелей ұрпағымын. Көзімді ашып оян қазақ көтербасты өткізбей қараңғыда бекер жасты деп жырлаған Маржақыт Дуласовтың еліне жалынды сәлем жолдаймын. Есімім Гүлсана болады. Бізге де жалынды сәлем, шырайлы Шымқаладан. Рамазан айы құтты болсын. Бейсенбі күні тілеген тілектеріңіз қабыл болсын деп тілегім келеді. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, еңбекте жемісті болыңыздар. Енді менің сұрағым мынау осы әрбір енді оңтүстік арнасында сіздердің әрбір түскен киноларыңызды бақылап отырамын. Өзім киноның сіздердің түскен әрбір киноларыңыздың тұрақты көрерменін десем де болады. Енді менің сұрағым осы киноға түсу үшін мысалы қазіргі таңда осы кино актері болады бол сүретін жас өрендерге қандай ақыл кеңестеріңіз өтесіз? Жалпы бұл актерлік өнерді ұстауларыңызға не себеп болды? Түсінікті. Рахмет, біздің Қостанай қаласына хабарласып отқан көрерменіміз. Не себеп болды? Не істейді жастар? Енді қазіргі жастар көбісі студент кезінен КВН жағынан кітап дейміз ғой. Әзілдермен, нелермен. Сол бірінші себеп болады деп ойлаймын, менде өзім өнерге сәл жақындау болып. Ал жаңа кино мәселесіне түсу жағым болса, енді өзім айтып өтсем. Енді жалпы рахмет, құрметті көрермен. Қазіргі жастарға қандай бағыт бересіздер деді ғой. Ең бірінші қазіргі жастар оқу керек, ең бірінші міндетті түрде. Қазіргі таңда балалар дайындайтын ол кішігірім болсын, үлкен болсын киностудиялар өте көп. Және де ең бірінші еңбек керек, еңбектену керек. Өйткені құдайға шүкір, бірақ соңғы кезде қазақ киносы өте жоғары дәрежеде ғой қазір. Бұрындары ойбай қазақ киносы жаттады, сөйлейді, кішкене ұйқаспай жатыр, кейіпкерлер ашпай жатыр деген әңгіме болатын еді. Қазіргі таңда барлығы сеніп, уже көрермендеріміз көбейіп жатыр. Оның бәрі ең бірінші жастарға айтарым, ең бірінші алға қойған мақсаттарыңыз нық болу керек. Мен міндетті түрде актер болу үшін ол міндетті түрде танымал болып құра жүр емес. Актер деген көрерменді тәрбиелейді былайша айтқанда. Өзімізде еліктеп оздық, осы кісі сияқты болсам екен. Менде сондықтан ең бірінші актер өзінің көрерменнің алдындағы былайша айнасы ретінде есептеу керек та. Былайша айтқан кезде сол кісілер бізге қарап тәрбие алады жастар. Ең бірінші еңбектену керек, ары қарай біздің жалпы кішкентай кезімізде мақсатымыз осы кино өнері болғандықтан, әйтеуір құдайға шүкір еңбектеніп қанша жылдан бері, 2011-ден бері осы кино саласында болып, қазіргі таңда осындай кішігірім дәрежелерге жетіп жатырмыз. Бәрекелді, жұмыстарыңызға толағай табыстар тілейміз. Ең бастысы сіздерді іздейтін, тыңдайтын көрермендеріңіз әр кезде көп болсын. Патша көңілді, біздің көзі қарақты көрермендерімізге, таңғы тілектеріңізге тоқталып өтсеңіз. Ал құрметті көрермендер, мынау ең бірінші Рамазан айы мүбәрәк болсын баршамызға, тұтқан оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгінгі күндеріңіз
сәтті өтсін. Раушан хан. Барлықтарыңызға мынау таңның қайырлы болсын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, аман есен осылай оразадан оразаға жете беруді Алла нәсіп етсін. Ал әр біздің жаңа туындымызды көруден шаршамаңыздар, талмаңыздар, аман болыңыздар. Бәрекелді, жұмыстарыңызға толағай табыстар тілейміз. Қымбатты телекөрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай әуезді әнмен жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.